Пол Пот әлемдік тарихтағы ең қатыгез диктатор. 1925 жылы 19 мамырда дүниежүзілік тарихта қысқа билігінде өз халқының ең сұмдық геноцидімен есте қалған адам дүниеге келді. Бүкіл әлем тарихында бірде-бір режим адамдарды мұндай жылдам және қатыгездікпен жоюды көрмеген. 4 жыл ішінде Камбоджада 3 миллионға жуық адам қайтыс болды. Бұл адамның аты Пол Пот. Психологтар адам жасаған кез келген қиянат оның балалық шағында басынан өткерген күйзелістердің нәтижесі екенін айтқанды ұнатады. Тарихшылар Камбоджа диктаторының өмірінен осындай сілкіністерді тапқысы келді. Бірақ олар болған жоқ. Керісінше, бай шаруа отбасынан шыққан кішкентай бала сабырлы, тіл алғыш бала болып өсті. Оның отбасы оны жақсы көрді, ол лайықты білім алды, мектеп мұғалімі болды және балаларды өте жақсы көрді. Алайда бірнеше ондаған жылдар өткен соң, Салоцар есімді қарапайым зиялы бүкіл әлемге диктатор Пол Пот ретінде танымал болды. Ол 1 жылдың ішінде Кампучияны ең жабайы орта ғасырларға инквизициямен, қалаусыздарды өлтірумен және балалар мен жас өспірімдерден тұратын әскермен батыра алды. Үндіқытай түбегі 1953 жылы Францияның отаршылдық иеліктерін артта қалдырып, одан шығып кеткен кезде еркіндікке ие болды. Әлем картасында жаңа тәуелсіз мемлекет Камбоджа, Лаос және 2 Вьетнам пайда болды. Солтүстік және оңтүстік Вьетнам бір-бірімен соғыса бастады. Бірақ Ханзада Сиануктың билігінде көрші Камбоджа бейтараптықты ресми түрде ұстанды. Алайда, шын мәнінде Камбоджа топырағын солтүстік вьетнамдық партизандар оңтүстік жауға шабуыл жасау үшін сол жерде өздерінің базалары мен плацдармын орналастыру үшін белсенді пайдаланды. Әзірге Сианук бұған көз жұмып отыр. Бірақ Камбоджаның өзі тыныштықтан алыс еді. Елде азаттық коммунистік қозғалыс кеңейді. Оның жетекшісі 1963 жылға қарай мектеп мұғалімі коммунист және марксист Салоцар болды. Болашақ диктатор Францияда жақсы білім алды. Ол жерде шын мәнінде коммунизм идеяларын үйренді. Партияға өтіп, ереуілдерге қатысып, партия журналына 1-2 мақала жазды. Ал 1952 жылы туған халқына бостандық, теңдік, бауырластық идеяларын уағыздау үшін туған жеріне аттанады. Лицейге мұғалім болып жұмысқа орналасып, бір мезгілде жергілікті коммунистердің ұяшығын басқарды. Дәл сол кезде мұғалім француздың политик потенциале деген сөздің аббревиатурасы болатын Пол Пот лақап есімін ойлап тапты. Вьетнам соғысы басталған кезде көрші Камбоджаның басым көпшілігі вьетнамдық партизандардың күріш алқаптары арқылы жүгіре бастағанына және джунглиде олардың әскери базаларын пайда болуына ешқандай рахат әкелген жоқ. Сонымен қатар, Ханзада Сианук үкіметі шаруалардан артық астықты өте қатал түрде және қолында ұстап алды. Мұндай жағдайда коммунистердің идеялары дөп басып, олардың қозғалысы ақырында өте танымал болуы ғажап емес. 1967 жылы бетбұрыс болды. Содан кейін Камбоджа провинциясында шаруалар көтерілісі басталып, оны үкімет әскерлері аяусыз басып тастады. Осыдан кейін коммунистер билікпен қарулы қақтығыс басталған жариялап, астыртын әрекет ұйымдастырып әрекетке кірісті. Пол Пот армиясының негізін сол кезде ол Камбоджа коммунистерінің басшысы болды. Сауатсыз жас шаруалардан құрады. Диктатор жастармен жұмыс істей білген, лицейде ұстаз болғаны бекер емес. Ол таратқан насихаттың дәні бала санасының құнарлы топырағына түскен. Осы кезде билеуші режимнің жағдайын нашарлай бастады. Бір жағынан оны солтүстік Вьетнам көмек сұрап қоршауға алды. Екінші жағынан үкімет әскерлерімен сәтті соғысқан қызыл хмерлер қозғалысы, сол кезде ол Пол Поттың жас өспірімдер армиясы солай аталды, кеңейді. Үшінші жақта Камбоджаның Вьетнам соғысына бейресми қатысуына қатты ашуланған американдықтар наразы болды. Елдегі шиеленістің күшеюі билеуші режимнің өзгеруіне әкелді. Камбоджада билікке американшыл саясаткер Лон Нол келді және ресми түрде Америка құрама штаттарын елдің солтүстік шығысын сол жерде жүрген вьетнамдық партизандардан тазартуға көмектесуге шақырды. Америка келісіп, бомбалау басталды. Дегенмен, Америка құрама штаттарының өзі өз еліндегі соғысқа қарсы орасан зор қозғалысқа байланысты тәртіпсіздіктер шегінде болды. 2 айдан кейін Америка Камбоджадан да оңтүстік Вьетнамнан да шықты. Янкилер кетіп, елде кең ауқымды азаматтық соғыс басталды. Барлығы бәрімен соғысты.
Бұл абыржуда кімнің не үшін және қандай мақсатпен ұрыс жүргізіліп жатқанын түсіну қиын болды. Сол уақыттан бастап бүгінгі күнге дейін Камбоджа әлемдегі ең көп миналанған елдер тізімінде. Бұл жердегі джунглилер мен күріш алқаптары жауынгерлердің бір-біріне салған өлімші тұзақтарға толы. 1975 жылы қызыл кемерлер соғыста жеңіске жетті. 17 сәуірде олар Астана Пномпеньді басып алып, жаңа мемлекет құрылғанын жариялады. Ел Кампучия деп өзгертілді және бұл Пол Поттың ең зиянсыз реформасы деп санауға болады. Өйткені оның әрі қарай бастағанын геноцид деп атауға толықтай болады. Қала көшелері пулеметтері бар мыңдаған жас жабайыларға толы болды. Оларға Пол Пот бақытты өмірге жол тек заманауи құндылықтардан бас тартуда ғана емес, сонымен қатар зиянды инфекцияның тасымалдаушысы болып табылатын қалаларды жоюда екенін шабыттандырды. 2,5 миллион халқы бар Пномпень қаласын 3 күн ішінде көшіру туралы шешім қабылданды. Пол Поттың негізгі тезисі: қала жамандықтың мекені. Сіз адамдарды өзгерте аласыз, бірақ қалаларды емес. Джунглиді жұлып, күріш өсіру үшін көп еңбектену арқылы адамдардың барлығы шынайы өмір мәнін түсінеді. Пномпеньнің үлкенді кішілі барлық тұрғындары қала шегінен тыс жерлерге қуылып, егіс алқабында шаруалар ретінде жұмыс істеуге жіберілді. Денсаулығына байланысты арыз шағым қабылданбады. Наразы болғандарды Пол Поттың жас жануарлары сол жерде атып тастады. Егістік жұмысы қарапайым еңбекпен түзеу лагерінен басқа ештеңе емес еді. Мұнда бәрі кешегі зауыт жұмысшылары да, ауыл шаруашылығынан хабар жоқ кешегі зиялылар да арқасын қайырған. Соңғыларды диктатор әсіресе жек көрді. Зиялылар әбден ресми жаулар болды. Оларға үйленуге, балалы болуға тыйым салынды. Ең ауыр жұмыстарға пайдаланылды. Науқастар мен әлсіздер мыңдап қырылды. Елде барлық кітаптарға тыйым салынды. Ал ауруханалар мен мектептер олардың іргетасына дейін жойылды. Тіпті Пол Поттың жабайылары адамдарды көздер киген үшін атып тастайтын деңгейге жетті. Тіпті команданың рұқсатынсыз ақ толығымен тыныш өлтіруге болатын. Тыйым салынған жалғыз нәрсе халық жауларына оқ-дәрілерді ысырап ету болды. Олар құнды ресурс болды және сондықтан жас кемерлер сойылдар мен кетмендермен бастарын бұзуды үйренуге мәжбүр болды. Басқа нәрселермен қатар Пол Поттың реформалары мыналарды қамтиды. Тауар ақша қатынастарын жою. Ұлттық банк жарылып, базарлар мен дүкендер жабылды. Кітап, журналдардан басқа оқу мен жазуға тыйым салынады. Қоғамдық көлік, пошта және телеграф байланыстары заңсыз деп танылды. Дін жойылды. Барлық сенімдегі шіркеулер жойылды. Барлық бұрынғы шенеуніктер мен әскери қызметкерлер физикалық түрде жойылды. Пол Пот армиясының өзегін 11 мен 20 жас аралығындағы жастар, балалар мен жасөспірімдер құрайды. Балаларды 5-6 жасында ата-анасынан алып, арнайы балалар қонысына жіберіп, миын шайып, қару қолдануды үйреткен. 11 жасында мұндай барлаушы әскерге шақырылды. Халықаралық қолдауға келетін болсақ, демократиялық Кампучия толық оқшаулану бағытын ұстанды. Қытай ішінара оның одақтасы болды. Бірақ олар бұл елде не болып жатқанын білмеуді жөн көрді. Ал Мәскеу мен Вашингтон елдегі мәжбүрлі депортациядан оққа ұшқан және өлген жүздеген мың адамдар туралы бұлыңғыр түсінікке ие болды. Пол Поттың қиянат жасауына іс жүзінде ешкім тосқауыл қоймағаны белгілі болды. Осы уақытта диктатор қатты ашуланды. Артында Бейжіңнің үнсіз қолдауын сезінген ол 1977 жылы Вьетнамға басып кірді. Содан кейін оны ғана емес, жалпы социалистік лагерь елдерінің бәрін жойып жіберемін деп қорқыта бастады. 1978 жылы Вьетнам жеткілікті деп шешті. Оның әскерінің бір бөлігі Пол Пот режимін құлату мақсатында Кампучияға кірді. 1979 жылы қаңтарда Пномпень құлады, ал қызыл хемерліктердің қалдықтары Таиландпен шекарадағы қол жетпейтін жерлерді паналап, елдің батысына қарай шегінді. Оларды қуған жоқ. 20 жыл өтті. Кампучия әлдеқашан қайтадан Камбоджаға айналды. Экономикасы батыс әлемінің қолдауымен біртіндеп қалпына келді. Ханзада Сиануктың ұрпағы таққа отырды. Саяси партиялар бір-бірін алмастыра бастады. Ал қызыл хемерлер таулардағы оттардың қасында шеруді жалғастырды. Бұл 1998 жылға дейін жалғасты. 72 жастағы тозған диктатор Камбоджаның джунглиінде қайтыс болды. Осыдан кейін қызыл кемерлердің соңғы қалдықтары биліктің мейіріміне берілді. Олар
Пол Пот туралы оның жүрегі ауырған айтты, алайда бұған сенетіндер аз болды. Бұрынғы көсемнің мәйіті асығыс өртелді. Кампучияның таулы аймақтарының біріндегі елеусіз бейіт қана өз халқының геноциді арқылы жаңа еркін қоғам құруға болатынына шындап сенген қорқынышты азиялық диктаторды еске салады.